Ё-моё, мына дейтін жаңа компьютер дейтін кәдімгідей мықты ғой. Так, мына жақта дейтін өте керемет процессор, видеокарталар бар. 1000 вольттық дейді, блок питания, базар жоқ. Так, мына жақта Майнкрафт, CSGO барлық ойын бар ішінде. Так, қазір камерамды қосып жіберейін. Бәріңе сәлем достар, сіздермен бүгін мен Флекси. Қалайсыңдар достар, менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, көргендеріңдей достар, мен өзімнің жаңа компьютерімді алған болатын Майнкрафтта. Яғни өте керемет достар, барлық ойынды көтереді. Енді достар, сендерге осымен керемет видео шығаратын болам. Так, тамағымды жеп алайыншы. Так, все, әдемі болып тұр екен бәрі. Так, сағат деген 9 болып кетті ғой. Так, заттарымды алайын да мен далаға шығып қайтайыншы барып. Не жаңалық болып жатыр екен? О, Флекси, қалайсың, чё там? Е, Ронин, чё там, қалайсың, ей? Күшті диск, өзің чё там, не істеп шықтың, көрінбей кеттің ғой чё-то. Иә, мен дейтін енді жаңа компьютер алдым, әдемі болып жатыр. Қойшы, е, ма, анау RTX 4090 ғой, ё-моё. Кесе үйіме көрсетейін кел. Қан, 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 көрсетші. Әдемі, екі монитор ғой. Е, мына жерде стрим жасап кайф аласың ғой, ё-моё, құтты болсын, е. Е, ба. От души. Так, кетті, огородымызды жасап тастайық. Уже өсіп кетті ғой, жаман болып. Так. Е, кетті, огородымызды тазалап тастайық. Иә. Давай, давай, сен өзіңдікін, мен өзімдікін тазалай берейін. Ё-моё, бүгін көп өсіп кетіпті де, Сол, кәдімгідей көп болып кеткен. Бұндай өспей еді қазір дейтін. Базар жоқ. Уже біздің ауылда кәдімгі көп жин рекорд, қана рекорд. Е, ма. Ана жительдердің вообще огородын тазаламай ма бірдеме ғой? Тез бүгінгі жұмысымызды. Е, жительдер қалайсыңдар, чё там? Е, Флекси, өзі қалайсың, бізде бар тема ғой, тема. Так, нормально, нормально. Так, житель, сол өзің қалайсың, чё там, не жағдай? Так. Так, достар. Айтпақшы достар, сіздерге айтып кететін зат достар, өтініш каналға жазылып, лайк басып отырыңдаршы. Соңғы кезде достар, видео дейтін жаман аз қаралым жиналып жатыр достар. Сол үшін давайте бәріміз каналға жазылып, лайк басып отырайық. Так, сол достар, соны айтайын деп едім. Так, қазір мен үйіме барып заттарым бәрін тастап келмесем болмайды. Жаңа достар, Рунин дейтін досым, яғни қалаға кетіп қалған болатын. Енді өздерінің шаруасы шығып қалды ма білмеймін екен. Әйтеуір жаңа үйінің алдында мопед тұрды ғой достар, сонымен короче қалаға кетіп қалған болатын. Үйіме барып келейін мен. Чего, ей? Ё-моё, менің үйім. Чего? Достар, менің үйіме не болды мына ішке достар? Бірдеме жарылған ба? Ема. Менің достар үйім жарылып кетті ғой. Достар, именно еще маған достар қасыма көмектесетін досым кетіп қалды ғой қараға. Енді қалай істеймін достар, енді үйімді қалай соғамын қайтып? Енді кім көмектеседі маған? Жарайды достар. Енді досым енді қаладан келем дегенше соның үйінде тұра тұрайын. Сосын келгесін достар қайтып үй соғатын боламыз. Е, бұндай жаман жағдай болады деп вообще ойламаппын достар. Так, мына жерге мен заттардың бәрін сала тұрайыншы. Так. Именно достар осындай кезде болу керек па? Так, ноутбугында не болып жатыр екен ол? Так, ештеме жоқ. Окей, шамалы ұйықтап алайын мен. Йо, не болып кетті мына жерде дейтін? Жаман салқын болып кетті ғой. Так, төсегінің достар астын қазір мен күте тұрыңдаршы қазір. Бүйтейік та. И міне шамалы үйімнен достар мен өзіме керек емес дегенде, короче, андай ағаштарды алып алайын да. Қазір ана достар полын достар ағашқа ауыстырмаса, әйтпесе болмайды анау дейтін достар. Жаман салқын болып кеткен ғой. То достар бір штук столыма қойып, соны хотя бұған бұл да жақсы. Так, өйтеміз, қоя саламыз, все. Так, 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 мынаны аламыз да енді. Так, столды қоя тұрайық. Достар, мына жерден бастап. Чего, достар, күте тұрыңдар. Чего, қазір мынаның бәрін достар, мен барлық заттарымды мына сундукқа қарай салып қоя салайын. Так, достар, прикиньте, Рунин, яғни менің досымның үйінен Астынан бір, яғни подвал ма бірдеме шықты. Так, мынау не тағы да? Так, жаймен қарай түсіп көрейік, жаймен, жаймен. Так, йо, аяз ата. Так, ассалаумағалейкум, бұл жерде не істеп жүрсіз? Че там? Ай, балақай, не болды? Ау, мен деген аяз атамын ғой. Мен дейтін осы Рунин деген баланың үйінің астында өмір сүремін. Ау. Так, достар, ойлаңдаршы, аяз ата Руниннің үйінің астында өмір сүреді екен. Так, бұл жерге қашаннан бері өмір сүріп жүрсіз, яғни қай жылдардан бері? Хо-хо-хо, мен бұл жақта өмір сүріп келе жатқаныма өте көп болды. Рунин екеуміз деген баяғыдан бері араласамыз. Так, достар, Рунин бұл туралы маған айтпады ғой. Так, аяз ата, енді үйіңізді кішкентай араласам бола ма? Хо-хо-хо, әрине болады. Так, достар, мына жақта, яғни дейтін аяз ата бүйтіп отырып, алдына енді бұғыларды қойып қойып, достар, осылай адамдарға подарок береді. Мына жерде, достар, өте көп сыйлықтар. Так, өйстіп қоямыз. О, аяз ата дейтін кола ішеді екен ғой, ә? Кішкентай кола да ішеміз. Так, сосиска, анау мынау жейміз. Мына жерге енді, так, осындай осындай от жағып қойыпты. Так, мына бөлмесінде, ё-моё, мына жақта дейтін, так, светін жағып қояйық. Мына жақта, так, гирландиялар бар, өте керемет. Елка дейді. Ема, мынау дейтін. Ей, қайтып қалды, ей. Ойбай. Жо, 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 қайтар, ей. Подарок, жо, жо, мына жаққа кетіп қалыпты. Аламыз да қайтып өз орнына қойып қоямыз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17 сыйлық бар, достар, мына бөлмеде, ойлаңдаршы. 17 сыйлық дейтін, достар, ол өте көп. Және де, достар, мына жерде ақ қала, яғни қалай айтасыңдар сендер, білмеймін. Так, кереметтей қылып ақ қала жасап қойыпты. Бұл қалай еріп кетпей тұр? Мына жер дейтін шамалы ыстық қой. Так, достар, сендер ойладыңдар ма, достар, Руниннің үйінің астында бұландай аяз ата өмір сүреді деп? Мен вообще үш ұйықтасам түсіме кірмепті дейтін сөз ғой мынау. Так, достар, кішкене мен қазір, достар, подарканы алып кететін боламын дей ма? Жоқ, достар, ұрлық істемей ақ қояйық. Так, аяз атаң, достар, өзінен сұрап алайық. Аяз ата, сен дейтін қалайсың, короче, не болды мына жақта, не себепті мына жақта тұрып жатсың? Менде бәрі жақсы, өзің қалайсың? Мен деген бұл жақта дейді, короче, менің өзімнің үйім дейді, енді басқа жақта болғандықтан, алыс болғандықтан, мен енді осы жақта тұруға тура келді, короче. Айтпақшы, Флекси, саған Рунин сен туралы айтқан болатын. Маған саған өзіңе керек сыйлықтар таңдап ал. Так, сыйлықтар дей ма? Как раз қазір мен ана бөлмеге барайын да. Так, мына сыйлықты алайын. И осы 3 сыйлықты алайын, достар. 3 сыйлықты ал, а жоқ, мына розовый тастай салайын, достар. 3 сыйлықты алып кететін боламын. Жақсы, онда аяз ата, мен үйіме қарай барайын, если че. Көмек керек болса, мені шақыр дейсің ғой, любой момент дайын боламын мен. Так, достар. Мен енді қазір, достар, керемет подарктар, сыйлықтар алып алған болатынмын. Так, Рунин, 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 қандай жаман бала болып кеткенсің, Рунин. Маған дейтін айтпағансың ба не, Рунин? Сенен бұндайды күтпедім дейсің ғой. Достар, Рунин сонда бірақ бұны нақ маған айтпаған. Негізі дейтін, достар, маған айту керек еді ол. Так, так, білмедім ондай болса. Қазір балайын да енді, достар, үйін енді қайтып енді өз орнына келтіре салайыншы, тасыш. Үйін өзінің орнына келтіре салайық. Так, бүйтеміз де. Не болып кетті? Ой, жаңбыр жауып кеткен ес. Так, жаңбырды кетіріп тастаймыз. Қазір, қазір. Осы жерде алып тастаймыз да. И дәл жаңағыдай, достар, дәл жаңағыдай алып қойып қоятын боламыз. Так, осылай, осылай. Все. Все, бәрін дұрыстап қойдым, достар. Так, өйстіп қояйық. Ал, достар, енді осымен видео аяқталатын болады. Достар, сендерге видео ұнады деген ойдамын. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.